Ассалому алейкум, каналымге хош келіпсіз. Сіз The Муалима каналы дасыз. Көпчілігінге сезген болсаңыз керек, каналың номы бірнеше бар өзгерді. Бүнге сабап еса, мен каналымге мос, өзім қоқлагендек ном бошылы таңдашке қиналгенімді. Аввалыда каналының номы ABCZ English еді, кейінчәлік ингілісче манияге өзгертіп, мана енді есе, альхамдулиллах, өзіге мос ном топтым, The Муалима. Енділікті бұ каналда біз фақат кені ингіліс тілін орғанмаймыз, балки мен білген башқа тілерні хам орғанып барамыз. Ва сізлерге яна бір каналымны тавсия қылмақчыман, бұ каналда фақат кені ингіліс тілін орғаншыңгіз мүмкін болады. Бұ каналымның номи есе Your English 2. Албатта уйерге кіріп, сабскрайб түгмасыны басып, қоңғырақчаны басып қойшыңызны тавсия қыламан, чүнкі уйерде фақат кіна ингіліс тілге тегішілі маслахатларны беріп бараман, ва дарслар хам қойылып барылады, уйерде түрлі қыл оқытушыларны хам үчіретшіңіз мүмкін болады, яны менден ташқары башқа оқытушыларыңіз хам уйерде болады. У канал фақат кіна ингіліс тіліні органучылар үчін молжаланген болады. Бұ каналды есі біз барчы тілләріні орғанышыны башлаймыз. Қолы версе, сіздер үчін пайдалы боладыген бошқа видеоларыны хам дайорла барамын. Ойлайман ки, икелі каналымны хам пайдалы деп топасыз, ва уйердегі видеолар сізнің біліміңгізні, ілміңгізні, ва қолы версе, дүния қарашыңгізні кенге айтырышты кетті ярдан берады. Сізнің қолап қуатләшіңгіз мен үчін жүді хам мұхым. Шының үчін ілтімаз, албатта, сабскрайб түгмасыны басышны ва қоңғырақчаны басышны ұнытмайын. Чүнкі қоңғырақчаны басып қойсаңгіз, харгел яңге видео келгенде, қойылгенде сізге яңге хабар келеді. Ва албатта, видеоларының ақыргече тамаша қылып, лайк, яки дислайк түгмаларыны басын. Чүнкі видео яқген, яки яқмагенлігіні біліш мен үчін жүді хам мұхым. Ана енді есі, бүгінге сізлерге бермақшы болген маслахатларымге отамыз. Бүгін мен сізлерге тіл орғанышының фойдалары хақыда кәпіріп бермақшыман. Яқында оқып қалдым, бір мақалада язышы епті. Хар қандай тілні орғанышты? Мия фаолиятыда түрлі қыл өзгерішлер садыр болар екен. Яғни, чет елді, көпчілік чет ел, яғни Европа мамлекетлеріда, инсанлар қарыгенлерден кеген, нафақаге чыққанлерден кеген, олар албатта бары бір чет тіліні орғаншыны башлашар екен. Асасан, Япон, кореец, шу иероглифлер білен языладыген, яки араб тілі, ва, яғни, орғаныш қиынрақ, яплашыш қиынрақ, умуман қиын болген мұраккап тілеріні орғанышыны башлашар екен. Уларның бұндай қылышының сабабы есі, бұ уларның мия фаолиятыге жүді хам кәтті файдалы екен. Яғни, уларны яшыны тор елге, яшартырар екен, ва Альцгеймер кәсәлігіні садыр болыш, яғни бұ кәсәлге ұчыраш ехтималыны бір елге кечіктірар екен. Шының үчін, сізлер хам дархал тіл орғанышыны башлайын. Чүнкі тіл орғангенде мия ішләшіні башларкен, яғни башқа нәрсаларыны орғангенге қарагенде мия фаолияты яқшыланар екен. Ва бұ инсанны қарышыны алдыны оларкен. Хатыраны яқшыларкен, ең мұхымы. Шының үчін, келің, мен каналымды ингіліс тіліні ва қолген тілерді хам біргелікті орғанамыз. Умуман, тіл орғанышының файдалары жүді хам көп. Мысал үчін, агар сіз ғыр бекарчы болсаңгіз ва дүния кезіп үрген болсаңгіз, саяхатларда болсаңгіз, бұл сізге жүді хам кетті файда берады.
Chunki siz yurgan yo'lingizda qidirayotgan narsangizni yoki borayotgan manzilingizni juda ham oson topib olasiz. Nafaqat insonlar bilan muloqotga kirishib, ya'ni ulardan yo'lni so'rash sizga osonlik qiladi. Balki taxtachalarda yozilgan yo'l belgilariga qarab, siz u yerda nima yozilganligini osongina tushunib olasiz va bu har qanday qiyin va mashaqqatli manzilga yetib olishda sizga katta osonliklarni tug'diradi. Shuning uchun albatta tilni o'rganing. Tillarni o'rganishdagi eng katta foyda bu demak sog'lig'imizga ekan. Ya'ni har gal til o'rganganimizda biz yosharar ekanmiz, miya faoliyatimiz yaxshilanar ekan. Sayohat qilganimizda esa manzilimizga osongina yetib olar ekanmiz. Va keyingi sabab, ya'ni til o'rganishning eng muhim sabablaridan biri bu biz o'zimizni rivojlantirishimiz mumkin. Ya'ni ilm olish imkoniyatlari ancha kengayadi. Masalan, deylik, siz bir kam bo'lgan, ya'ni noyob bo'lgan sohalarga qiziqsangiz, albatta siz uni Google'da o'zbek tilida topa olmaysiz. Topsangiz ham juda ham kam ma'lumot topasiz. Lekin ingliz tilida qidirsangiz, albatta osongina topasiz va o'zingizga keraklicha, yetarlicha bo'lgan ma'lumotlarni topa olasiz. Va bu yerdan ko'rinib turibdiki, ingliz tilini o'rganishning sabablari va ahamiyati juda katta. Bu sizning kelajagingizga, nafaqat kelajagingizga, balki aynan hozir maktabda, litseyda yoki universitet institutda tahsil olish jarayoningizda har xil referatlar yoki o'sha aynan o'qiyotgan bir faningizni chuqurroq, yaxshiroq o'rganishga yordam berar ekan. Umuman olganda, til o'rganish uchun sabablar juda ham ko'p. Hozir ko'pchiligimiz YouTube'da o'tiramiz, barcha kinolar, har xil TV shoular, ya'ni televizordagi narsalarni barchasini hozir YouTube'ga joylashyapti. Bularni tomosha qilish juda ham qiziqarli, ya'ni bekorchilikni oldini olish uchun, ya'ni bema'ni narsalarni o'zbek tilida tomosha qilgandan ko'ra dunyodagi eng sara, eng qiziqarli filmlarni, eng qiziqarli televizion shoularni yoki o'zimiz qiziqqan biron bir sohadagi hujjatli filmlarni tomosha qilish imkoniyati paydo bo'ladi. Ya'ni siz til o'rganar ekansiz, hatto ilm olishda va hatto bekorchilikda ham hech yutqazmas ekansiz. Shuning uchun men sizlarni taklif qilaman. Hoziroq subscribe tugmasini bosing va kanalda men bilan birgalikda xohlagan tilingizni o'rganing. Qaysi tilni o'rganishni xohlasangiz, quyida izohlarda yozib qoldirishingizni iltimos qilaman. O'ylaymanki, bu videoni foydali deb topdingiz. Keyingi videoda ko'rishguncha, omon bo'ling.